Халық телеарна көрмейді, жалған ақпарат көп. Әлеметтік желі дамуда. Бұл қоғамда жиі айтылатын пікірлер. Бізде отандық медиа қалай дамып жатыр? Осы мәселе Астана Медиа Уик апталығында талқыланып жатыр. Жалпы 2000-нан аса адам қатысады деген ауқымды шараға Түркия, Ресей, Корея сынды бірнеше елдерден мамандар арнайы келген. Сыни тұрғыдан ойлау, неге біз көргенімізге, естігенімізге және оқығанымызға сенбейміз? Дәл осы сауал Астана Медиа Уиктің алаңында талқыланды. Мамандардың айтуынша қазір ақпарат көп. Шынайы және жалған дерек көзін ажырату қиындап барады. Ал шараға арнайы келген Қырғыз ұлттық ақпараттық агенттігінің басшысы жалған ақпаратпен күресудің жолын ұсынды. Фейк жаңалықтармен күресуінің дегеле ұшу медиа тармақты өніктірудің жаңа платформаларының реформалары жүріш керек. Сонда яқы сала мамандары жалған ақпаратпен күресу үшін баспасөз хатшыларда ресми ақпаратты жылдан беруге дағдылану керек деп санайды. Астана Медиа Уиктің алғашқы күнінде сонымен қатар телеарна, медиа, кино саласының басшылары нақты нәтижемен жеткен көрсеткіштерге тоқталды. Жетістікке жетудегі қырсырмен бөлісті. Мәселен, Қазақстан ұлттық арнасы халық көп көретін телеарналардың үздік үштігіне енген. Телекөрермендеріміз азайған жоқ, керісінше көбейіп жатыр. Неге? Себебі бұрынғы дәстүрлі біздің мысалы теле жәшік арқылы көретін контент қазір тек қана басқа тәсілдер арқылы жетіп жатыр. Планшет арқылы, смартфон арқылы. Сондай-ақ медиалаңда YouTube арнасын ашып, одан қаражат табу үшін қалай тіркелу керек. Аудиторияға өнімді ұтымды берудің қырсыры жөнінде мамандар кеңес берді. Миллион қаралымға мысалы 100-150 доллар арасында төлейді. Өткені қазақ тіліндегі контентке аз төлейді YouTube. Мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева Астана Медиа Уик елімізде ғана емес, жалпы медиа кеңістігінде бірегей алаңға айналғанын айтады. Бұл жиынға жыл сайын шетелдік беделді тұлғалар, беделді сарапшылар мен білікті медиа мамандары арнайы қатысу осының айғағы деп білемін. Астана Медиа Уиктің ертеңгі күнгі бағдарламасында диджитал көрме өңірлік бақтың форумы ұйымдастырылады. Ал маңызды шара ретінде Қазақстан ұлттық телеарнасы түсірген төл туынды Міржақып Оян Қазақ фильмінің премьерасы өтеді. Ал жұма күні өңірлік баспасөз хатшылардың семинар тренинг ұйымдастырылады. Ол жерде жалған ақпаратпен күресудің қыр-сыры талқыланады. Ал Астана Медиа Уик апталығы Үркер ұлттық премиясының жеңімпаздарын марапаттаумен аяқталады. Самал Қабышева, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.